бірақ дегенмен облыс бойынша браконьерлік фактілер де азаймай отыр. 2018 жылы 43 факті тіркелсе, қазіргі 8 ай бойынша жылдың басынан бастап 11 қылмыстық іс тіркеліп отыр. Сотпен соның ішінде 4 қылмыстық іс қаралды. 4 адам қылмыстық жауапкершілікке тартылып, бір сот шешімі бойынша бір автокөлік, бір квадроцикл және де бір аңшылық мылтық тәркіленді. Жануарлардың дүниесіне жаңағы браконьерлермен 20 миллионнан астам залал келтіріп отыр. Сот шешімі бойынша сол бәрі де қанағаттандырылып отыр бұл сомасы.